Тарбағатайлық түйешілер Тапановтар әулеті өңірге кеңінен танымал. Атадан балаға мирас болған кәсіпті бүгінде Данияр мен оның ұлы Сұлтан жалғастырып жатыр. Өткен жазда 1,5 тонна шұбат өндірген шаруашылық болашақта шипалы сусында өңдейтін цех ашуды көздеп отыр. Әскер азаматтарға жергілікті әкімдікте жан-жақты қолдау білдіруге дайын. Бұрын полицияда қызмет атқарған Данияр осыдан 3 жыл бұрын жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы арқылы 6 миллион теңге несие алып, бел шеше кіріскен бұл іске. 5 түйе сатып алып, қора қопсы салады. Қазір мал басы көбейіп, тасы өрге домалып келеді. Шаруашылықта 5 адам еңбек етеді. Қамыран дейді сөті, ашымағаны. Ашытқан шуат дейміз, шуатын далады. Сұраныс көп болды, көп алды халық. Енді осы 3-4 айдың ішінде 1,5 тоннаға жуық өндірдік. Келешекте енді мен әкем 300 үйге дейін баққан осы жерде. Сонда 300 болмаса да 100 басқадан жеткізсек те деп ойлаймыз. Түйенің шұбатын жаңағы өңдейтін сондай цех қою жөніндегі жұмыс жүргізіп жатырмыз. Ол енді келесі жылы сонысын жүзеге асырамыз ба деп отырмыз. Ол болады. Себебі қазір түйенің шұбаты бұл өте емдік қасиеті үлкен, үйіммен келіп әкеліп жатыр дейді. Бір апта бұрын заказ беріп қояды дейді мысалға. Мен қандай жақсы нәрсе. Сол себептен біз бұны ары қарай дамытамыз деп отырмыз.